Өтеген Өтеғұлұлы. Жоңғар басқыншылығына қарсы күрескен батыр қолбасшы. Ол 18-ші ғасырдың бірінші жартысында Жетісу мен Шығыс Қазақстан жерлерін жаудан азат етуге қатысқан. Аңыз бойынша Өтеген батырдың әкесі Өтеғұлдың ер жеткен 12 ұлы обадан қайтыс болады. Сол кезде түс көріп түсінде бір ақсақал Құдай тілеуіңді берді. 12 ұлға татитын ұл көресің. Өлгенің өтелді, баланың аты Өтеген болсын деп батасын беріпті. Өтеген туғанда маңдайында қос мүйізі болыпты десе. Шығыс жыр дастандарында мұндай мүйізі бар тек Ескендір Зұлқарнайын болса, қазақ батырлары шежіресіндегі нышанды бейне жалғыз Өтеген батыр. Түркістан, Ташкент маңындағы шайқастарға атақты Аңырақай шайқасына қатысып ерлік көрсеткен Өтеген батыр, Қалмақтың Бетхишар, Қайшық секілді атақты батырларын жекпе-жекте жеңіп, даңқты қолбасшыға айналған. Батырдың көзсіз ерлігін Күлсеп, Тілеміс, Майгөт, Жамбыл ақындар жырына қосқан. Қағазға түсіп бізге жеткен шығарма Жамбылдың Өтеген батыр поэмасы. Ақын бұл дастанында ел үшін туған ердің халқына құтты мекен іздегенін жырлайды.